уважаемые дамы и господа. Не болды? Қызық қой, братан. Орысша сөйлегеніне күліп жатсың ба? Иә, Март, братан, күліп отырмын ғой сізге. Сен күлдіріп жатсың ғой сонда, Март деп наурыз дегенді айтып. Иә, орысша айтып жатқам ғой. Кезекті біздің құрметті көрермендер резюме бағдарламасына тағы да баршаңызды тіркеліп кетуге шақырамыз. Біздің бағдарламаны көріп жүрген болсаңыздар, қандай да бір жұлдызды қонақты көргілеріңіз келсе, астына жаза кетіңіздер. Біз бүгін енді резюме бағдарламасында келесі қонағымыздың өмірбаянын түбегейлі талқылайтын боламыз. Кімді көргің келеді, біржан айтшы. Соны шақырайық, Құдай қаласа. Өкінішке орай осымен бәрі бітті. Нұрым ба біздегі? Соны шақырайық. Нұрым, кезек. Ох, сөйтіп шақыра саласыңдар ма? Біз шақырамыз. Қош, амандасатынбыз. Жаңа амандасқан жоқпыз ба? Тағы амандасасың, иә? Иә, құрметті қонақтар, біздің осы капитанымыз, алдыңғы буын ағамыз, бұлай өмірдегі досымыз, сырласымыз Нұрым Досбол бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіз. Иә, рахмет. Андай ғой, бағдарлама. Не бағдарлама бұл сонда? Бағдарлама болған кезде белгілі бір жерде жұмыс жасағансың ба негізі? Иә. Резюме тапсырғансың ба? Иә. Қазір не істеп жатырсыз? Қазір де жұмыс жасаймын. Ең бірінші жұмысым мен 2012 жылы университетті бітірген кезде. Оған қазір келетін боламыз. Қазір жұмыс жасайсың. Қазір мемлекет жұмыс жасайды. Кәдімгідей. Трудовой ма ұрылып тұр печать. Негізі андай бір айда қанша шығын жасайсың? Примерно тойың бар баратын, бала шағаны, коммуналка, үйдің несі, анауына кредит, барлығы есептеген кезде қандай шығының бар примерно жобамен? Бір 500-600 мың шығар. Бір айда Нұрымның отбасына 500-600 мың теңге ақша. Жалпы, иә, солай есептеймін. Қазіргі алып жатқан айлығың қандай? Айлығым өте аз. Неге? Білмеймін айлығым қанша екенін. Өйткені мен ана жұмысқа арасында баратын жұмыстарымда көп бармаймын. Айлығым түседі. 150-200 мың жобасы. Бір банкке түседі, оны атын айтпай-ақ қойын. Реклама болып кететін шығар сіздерде. Андай ғой, мысалға біз бағдарлама резюме сізден түйіндеме аламыз да, қазақшасы резюме аламыз да. Сол арқылы бір жер сізге жұмыс ұсынып қалса, бізге де күшті. Болды. Саған өзің айлық шығыны 500 мың теңге Нұрымның. Қандай суммада айлық ұсынса сен тынбай жасар едің? Мысалға режиміңе байланысты. Мен мысалға азан сағат 11-ден бастап кешкі сағат 6-ға дейін жасайтын жұмыстарды істей аламын. Сол уақыт аралығында болсын енді түнде. Бізге енді сол кешкісін жасайтын жұмыстар ғой негізінде жасайды сол кезде. Эскорттар сияқты. Ыңғайлы сол. Кешке жасайтын. Таңертең негізі 9-да баратын жұмыстарға мен көбінесе бармаймын. Өйткені соны сразу айтып аламын. Анда-санда баратын өзі бір маңызды, бірақ как будто 9-да барыстап істеп жатқан сияқты жұмыс жасаймын ғой. Шынайы жұмыс істейтін болса, Нұрым кешкі сағат 6-дан түнгі 11-12. Иә, ары қарай уақыт таңдамаймын. 9 болмаса болды. 1-2-12-лерде баратын жұмыстар ұнайды. Қанша айлық ұсынса келісер едің? Айлық енді білмеймін, мен енді көп айлыққа, именно айлыққа көп жұмыс жасамағам. Енді шығының бар ғой сенің? 600 мың шығының бар. Басқа да табыс көздері болғаннан кейін де желательно енді білмеймін. Мынанша айлыққа деп айтпаппын. Енді бірақ беріп жатса кәнекей. 500 мың теңге болса, қуана-қуана істейсің. Ойбай, машаллах. Құрметті көрермендер, араларыңызда Нұрымды мен өзіме қасыма жұмыста серік қылып алайын, осындай жағдайын жасайын дейтін жандар болса, Нұрым 500 мың теңге айлық сұрайды. Кешкі сағат 6-дан бастап, ары қарай таңға дейін жасасаңыз да қасыңызда бірге болады. Осы түйіндеме алайық сізден. Резюме бағдарламасы. Біржан жақсылап жазып отыр. Алғашқы сұрағымыз резюме деген қалай жазылады, братан? Рез деген тоқтап. Мынау тұр. Мякизіне қоймайсың. Аты жөніңіз? Жалғастыра беріңіз. Аты жөнім Досболов Нұрым Есенұлы. Есенұлы. Енді жөніңіз? Соғыс. Осы ішіне кіреді ғой барлығы? Жөн соғыс ана. Жөнімді айтып тұрмын ғой. Туылған күні, айы, жылы? Туылған күнім 13-ші желтоқсан 1990 жылы туылғам. 90 жылғы 13 желтоқсан қыс ауасы. Декабрьскийім ғой, декабрьский қозылар бар ғой. Жаман тәтті болады. Қаққан аязда, аяз ба осы. Жаман тәтті болады. Тұрғылықты мекен жайыңыз келесі? Түбі Созақтан шыққансыз? Түбім Созақ ауданы, Құмкент ауылы,
Есіркепұлы көшесі 47-ші үйде дүниеге келгем. Қазір Өзімнің үйім бар да, жеке үйім, бірақ басқа жақта келіп тұрмын. бәрі сондай қазір. Ұлты. Нұрымның Ұлтым негізі көбінесе мен жасырам осы ұлтымды. Ұлтымды көбінесе мен әдейі жасырып қалып жүрем, анда бүйтпейді. Қазақпын негізі мен. Ой, сөйтіп айтсаң. Қазақпын. ұлты қазақ. Қазақ. Келесі кәдімгі трудовой ғой? Трудовой, иә. Жанұялық жағдайыңыз? Жанұялық жағдайымды да жасырам негізінде, иә. Үйленгем. Жоқ, байсың ба, кедейсің ба деп отырмын. Баймын. Бай, үйленген. Дастарханда варенье тұрады, Варенье кәдімгі. Нұрымның азаматтығы. Азаматтығы қандай? Азаматтығы деген не ол? Қай елдің? Қазақстан Республикасының азаматы. Қазақстан Республикасы. Гражданин Республики Казахстан. Гаи тоқтатқанда. Егер де саған мемлекет біздің азаматтығымызды ал десе, қай мемлекеттікін алатын едің? Екінің біріне бұйыра бермейтін бақ қой негізінде, иә? Мен жалпы осы әңгіме достарымда көп білет. Негізі мен Испания мемлекетінің азаматтығын алғым білет. Реал Мадридке бола ма? Соған бола? Иә. Испания мемлекеттігін азаматтығын алғысы келеді. Біліміңіз? Білім жоғары білімді университет. Мұнай және газ факультетін бітірген. Техникалық машиналар және жабдықтар мамандығын бітірген. Машина ма сондай? Мамандық бойынша жұмыс жасағансың ба? Жоқ. Мүлдем. Мен енді өзім негізі 7-ші сыныбымда осы Бекзат Саттарханов атындағы спорт школа бар, интернат деп аталады. Соған футбол мамандығы бойынша оқуға түстім. Мен негізі арманым футболист болғым келген негізінде. Футболға келіп, өкінішке орай футболист бола алмадым да. Сөйтіп ағаларым бар, осы жаңағы DVD-дан, басқадан көрген. Негізі мен тағы да бір құпия демесем де болады. Жалпы қазақша КВН ойынына орысша КВН арқылы келгем. Орысша КВН көріп келдім. Түсінбесем де орысша КВНнің юморы ұнайтын, сөйтіп андай бүйтіп қарап отырып. И КВН ойнаған ұнап, КВНщик болдық. Негізі үйдегілер КВН де, футболист де болғың келме, сен нефтяник боласың деп, маған мұнайшы боласың деп, мұнай газ факультетіне түсірген. Тамамдап шықтың. Диплом алған кезде білем ғой, мен сөйтсем, жаңа машиналар және жабдықтар деген мамандықты бітірген екен. Сауық бармағам. Иә. Керек емес мамандық. Жоқ, күшті мамандық негізінде. Мамандық күші, бірақ бұның өміріне керек емес та мамандық. Мүлдем пайдаланбағансың. Қызмет еткен орындарың осы уақытқа дейін қай жерлерде жұмыс жасадың? Жаңа айтқандай 2012 жылы университетті бітіремді. Университет бітіргеннен кейін адам жынды оқып қалады ғой, не істеймін, диплом тұр қолымда. Абсент бола алмайсың. Боковойдан шығып тұрмын, техтің главный боковойынан тұрмын, қолымда диплом бар. Осы үшін оқыдым ба сонда деп тұрмын ғой енді. Мұнайшы деген. Тұрмын, мұнай факультет. Сөйтіп Ерлан Айтбаев деген ағамыз бар, Ералаш ағамыз. Сол кісі жастар орталығының директоры болып жұмыс жасайды да. Сен не істеп жүрсің? Ұрсатты, сол кісі шақырады. Сөйтіп барып, ең бірінші жұмысым жастар коммуналдық мемлекеттік мекемесі деген жерде 18 000 теңгеге жұмыс жасағам. Қанша ай, қанша жыл? 3 ай. 3 ай жастар орталығында. Одан кейін сөйтсем андай жол картасымен жұмыс жасаған екен. Мен негізі оған бармай қойсаң да болады екен. Ерекең кәдімгі туфлиімнің өкшесін мүжігенше жұмсап мені. Сөйтіп, братан, айтушы. Ерекеңе рахмет. Ерекең ең бірінші трудовойыма сол кісі ұрған, бірақ та Ерекеңе рахмет айтып, сол жерде Ерекеңнің қолын алып, братан, сіз мен үшін братан болып қалыңызшы деп кете берейінші мен. Бұдан кейін екеуміз бүйтіп жұмыспен жолықпайықшы деп кеткем. Бірақ Ерекеңе рахмет. Одан кейін техта жасадың. 2013-те Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде жұмыс жасадым. Сол жерде КВН руководителі болып жұмыс жасадым. Қанша жыл? 7 жыл жұмыс жасадым ғой. Одан кейін? Одан кейін Мардан Сапарбаев атындағы университеттің жастар орталығының директоры болып жұмыс жасадым. Қанша уақыт? 7 ай ма? Сондай жұмыс жасадым. Одан кейін жастар орталығында жұмыс жасадым, оқушылар сарайында жұмыс жасадым. Бірталай жерде жұмыс жасағам мен. Сен Нұрым мұнайшы бола тұра, бұл сонда жұмыс жасаған деген. Сонда жұмыс жасадым. Прикинь, 2 ай сонда жұмыс жасадым. Мамандық бойынша кемейді. Вообще кемейді. Өйткені Нұрымның досы
соның бастығы еді да. Бізде сондайлар қалмайды, иә? Қанша 2 ай жұмыс жасадың? 2 ай. Дәл қазір қайда жасап жатсың? Қазір осы Шымкент қалалық мынау Конгресс холл деген жер бар. Тулеп холл деген жер. Сол жерде жұмыс жасап жатырмын. Бармайтын жұмыс. Иә. Жоқ, барам, шақырып тұрады. Жалпы былай, не дейді анау? Тышпаған төбесі қамбат десең артық болып кетеді. Жоқ, ол рас. Өте көп жерде жасаған екен. Бізде көп адам ондай жұмыс жасамаған, мемлекеттік жұмыс. Кейбіртан жаңағыдай өзіңнің достарың бар. Мен барлығы мемлекеттік жұмыс. Иә, Нұрымның жасап жатқаны барлығы дей салады ғой біреулер, гос деген. Мемлекеттік жұмыстар екен. Стаждарында айттық, ең көбі стажының мына жерде жазып тұр енді түйіндемеде стаж еңбек өтілі деп. Ол жерде ең көбі 7 жыл Мұхтар Әуезов университетінде КВН руководителі болған. Біздің жетекшіміз болған. Жетістіктері қандай Нұрымның? Ойбай, жетістік деген енді. Мен осы резюме көп жазамын, өйткені резюмені әр жұмыс барған резюме бересің ғой. Сол кезде жетістіктерім деген енді менің. Ойбай, өзім таңғаламын, ана жетістіктерді көрсең. Сен жазып отырсың, қарап отырсың Нұрым. Жетістіктер енді өзің білесің, бірге барлығымыз бүткіл деп айтсақ болады ғой енді. Әр лиганың. Енді ол лигадан, лига премьер лиганың 2011 жылғы чемпионымын, 2018 жылғы жоғарғы лиганың чемпионымын, 2021 жылы КТА ойындарының чемпионымын. Ал енді бүкіл Қазақстанның облыстарының әкім кубогының чемпионы болдық. Маңғыстау, Атырау, Ақтау, Семей. Өте көп. Ол жалпы КВН саласында Аллаға шүкір жетістік жетеді. Ол мақтанып айта аламын. Енді ол жеке өзімдікі емес, ол жалпы командамен асты сызып айтып аламын. Команда болғанда енді оны басқарып отқан өзіңізсің ғой деп күлкіде қалайын ба? 2011 жылы енді осы жерде көбісі білмейді. Осыны бір архивтен ертең іздеп тауып алып балаларды қуантқым келеді. Алматы телеканалы түсірген, бізді чемпион болғанды ешкім білмейді. 2011 жылы біз корпус В КВН командасымен премьер лиганың чемпионы болғанбыз. Бұл өнердегі жетістігіңіз, иә? Ойбай, өнер деп айтмады өнер ғой, әдемі ғой, өнер деген. КВН-де өнерге жатады. Оны кім жатқызбайды өнерге? КВН-ді театр ұжымы ғана жатқызбайды. Ал былай қарапайым халық КВН-ді өнер ретінде таниды. Өйткені бүкіл жерде жүрген КВН-нен шыққан азаматтар барлық салада жүр деп біледі. Өмірдегі жетістіктерің қандай? Өмірде жетістік көп, Аллаға шүкір. Оны қайсы бірін айта береміз. 3 баланың әкесісің, отбасың бар. Иә. Оны айтуға болмай ма? Жоқ. 3 баласын десейші. Иә. Қанша тілді меңгеруіңіз? Тілді, бір кісі айтқан деген, қазақшаға судаймын деген қызап, қазақшаны судай білем. Бір тіл, одан кейін орыс тілін енді өте нашар деңгейде түсіндіре аламын, нан алып жей аламын. Қазір енді мен осыны экранның ар жағында отырған көрермендерге айтатыным, қазақ тілін енді ол енді білеміз ғой, өзіміздің тіл мемлекеттік. Ағылшын тілін мен баламның баласына айтқызатын үйреткізуге. Өйткені ағылшын тілін білген адам қор болмайды. Шетелге бірдеңе шыққанда. Балаңыздың баласына да, балаңызға жаныңыз ашмай ма сонда? Жоқ, балама да айтамын, балам баласына да айтамын. Бір қызық андай жағдай болған, өзінше айтатындар ғой, Турцияда жүрген кезде деп бастайтындар ғой, бір историяларын. Шынымен, Стамбулда жүрген кезде бір магазинге кірем ғой. Бұрын көп шығып тұрады шетелге. Стамбулда бір магазинге кірем ғой, бір өзім кетіп қаламын, бір өзім аралаған жақсы көріп, бір өзім кірсем, бір костюм шалбарлар, киімдер тұрды, татала ұнап тұр маған ше. Ол енді ол жақта ақшаны түсіруге болады ғой олардан келісуге ше, мысалы, мынанша теңге деп тұрса, жаңағы өзінің ақшасымен айтып тұрса, доллар деп тұрса, мынаншаға түсуге болады. Ал енді түсіндірейін десем, тіл жоқ қой. Сөйтемін да, бет-бет бір қараймын да, үндемей жүрмін ғой ішінде. Өтірік мылқау болдым ғой, короче. Деймін ғой продавецке. Ана жаны ашиды маған ше. Мылқау болып жатырмын мен. Ана қазақша, орысша түсіндіре алмаймын, орысша түсінбейді категорически. Түркше түсіндіре алмаймын, ағылшынша түсіндіре алмаймын. Өтірік мылқау боламын. Деп түсірші деген сияқты. Ауру болып ше, сөйтіп, анау жаны ашиды, короче. Түсірді, сөйтіп бір-екі киімдер алып кеткенім бар, мылқау болып. Анау білесің ба, 2000 қаншасы жылы біз 17-де бардық па Ташкентке? Өзбекстанға барып КВН ойнағанбыз. Сол кезде
Қазақстанның шекарасынан, кім Біржан, Өзбекстанның шекарасына өткен кезде жаңағыдай кішкентай бала ұстаған әйелдер келді ғой бізге. Сөйтті да біз өзімізде ақша жоқ, Есен аға алып баратыр, сол берсін дедік, да анаған сұра, анадан сұра, Есен ағаға жібердік қой барлығын. Ақша жоқ. Сөйтіп бір кезде Есен аға бар, ана ақша деп тұр ғой, қалғында баласы бар, өзбекшелеп сұрап жатыр. сөйтіп Есен аға, я не понимаю узбекский деп орысша сөйледі анаған. Сөйтіп ана орысша қайыр сұрады ғой, дайте помогите бір бөле деп орысша сөйлеген еді Есен аға. Жоқ деді. Басқа бір тілді айтып бере салып. Бізде дұрыс емес алып жүрсек болады ақша. Келесі резюмемізді жалғастырайық. Нұрымның жеке қабілеті қандай? Мысалға, бізде ұланда жеке қабілеті бар, ол тамақ жасай алады, пародия жасай алады деген сияқты, актерскийбасы мықты. Осы мінез дегенді адам негізі өзі айтпау керек шығар деп ойлаймын. Біреу айту керек қой. Сенің мынандай қабілетің күшті деп. Адам өз-өзін несі. Мен айтар едім, Нұрымның жеке қабілеті ол басқару жақсы деп. Басқара алады. Иә, ол жағда кішкене не бар. Жауапкершілігің қандай? Ақшаның ішіне жазып қойшы деп дегенді қоймайсың. Жауапкершілігің. Жауапкершілік. Пунктуальныйсың ба? Ой, көрдің жаңа 9-да деген. Ровно 9-да кіріп келді бір. 8-59 еттің. Жоқ, барынша кеше ғана осы әңгімені жаңа Мұхтар Ниязов дейтін ағаммен телефон арқылы сөйлескен едім. Мұхтар аға айтады да, өмірде дейді, кейбір мен енді осы кетісте айта кетейінші, өзі бір талантты балдар болады, күлдіргі балдар, олардың істегенін біз істей алмаймыз, бірақ ответственность деген нәрседе нөл. андай категорически былай қойып қойғанда талантты, бірақ жеме жеңбеген кезде осы пунктуальный балдар озып кетеді. Соны ұмытпау керек шығар деп ойлаймын. Мен де барынша пунктуальный болуға тырысам. Мен солай болып келем. Аллаға шүкір, ол екен. Ол уважение ғой, сыйластық мысалы. Мынандай уақытта кездесейік дейді, болмаса жолығайықшы ертең десе, мен мүмкіндігінше соны жолығуға тырысам. Мен никогда в жизни біреуге бүйтіп бармай қалмағам. Көзбен көргенді айтайын, бізде Жайдарманда біз енді іште боламыз, Нұрым капитан болғаннан кейін бұл көп кездесулерге шығып кетіп жатады. Сөйтіп таң сағат 5-терде 6-ларда келіп тұрады енді сәл тойлап не қылып. Біз іштеміз, есікті ашасың, ертең азында сағат 9-да, бірақ неде редактура деген сияқты нәрсе. Бірақ азында сап-сау болып, азында кәдімгідей киімін киіп, бізден бір ерте жатқан адам құсап, уақытылы барып тұрады. Нұрымның пунктуальності жақсы. Барынша ол мақтан емес, бірақ болады ғой енді бір моменттерде қатысып боламыз. Өмірлік мақсаты деген сұрақ бар екен. Бұл енді түйіндеменің ішіне керек, сондықтан өмірлік мақсатыңыз қандай, бір ауыз айтып кете салсаңыз? Мақсат сол жаңағы басында айтқан әңгімелер ғой, мақсатымыз адам болып жүру шығар, иә, бір пунктуальный болу шығар, мақсатым дұрыс болып жүру шығар. Қоғамдық жұмыстарға Нұрым араласады ма? Қалай болсын да? Қоғамдық жұмыстар, мусор теру деген сияқты. Аталар неде бару? Мен жоқ, ондай нәрсені қатты істемеймін ше, сондай. Мен шақырмайды. Мен андай субботник деген сияқтылар болады ғой, сондай баяғыда мектеп кезінде істемейтін тұғым. Мұғалімдермен тұрып ше. Жоқ, оны қолдамаймын деп алған әңгіме емес, істемеймін дегенім. Бірақ өзі қатыспайды. Иә, мен онша құмар емеспін, өйткені мен үйде ерке бала болып өскеннен кейін қара жұмысқа жоқпын. Шақырмайды деп жаза салайық та, үкіметке наразылық. Тағы да бір мәселеміз, тағы бір сұрағы, әлеуметтік желі, қай желілерді көп қолданасыз? Әлеуметтік желі деген өзі ындай екен, бір возраст демей-ақ қойын, енді бірақ әлеуметтік желі бір данный время қатты қызық емес ше маған андай. Соны қойып қоям, бірдеңе емес, сосын шұқылаймыз ғой телефон, но баяғыда емес. Баяғыда ойбай. Қайсысын көп пайдаланғансың? ВК? Или Инстаграм? Агент шығар. Ең мықты пайдаланған. В данное время топ болып тұрған, өйткені агентте көп отырдым, чем Инстаграм қарағанда. Инстаграм озады ғой енді полигон кейін. Бірақ агентте көп отырдық, Mail.ru-да. Көңілдесіңіз бар ма? Қайсы бірін айтайын. Көңілдес деген енді анау естіп отырып бұл кісілер жөн түсінбей қалуы мүмкін. Жаңағыдай көңіл көтеретін деп тұрсыз ғой. Ойбай, Аллаға шүкір. Әбзенде қызға тартып өте маңызды емес, бұл жерде көңілдес деген көңілді достар. Мысалы, Нұрым да менің көңілдесім. Сол көңілдестеріңіздің тұрақты мекен жайы. Ойбай, оны жекең айтам. Бізде барайық. Жалпы мынау қазақстандық эскорттарға көз қарасыңыз.
эскорттарға деймін. Кеше әлеуметтік желіге салды ғой Нұрым, сол бізге қызық болып кетті да, соны былай өз аузыңнан естісек. Енді оны өзім ойланып қалдым, салана просмотры көбейгеннен кейін өшіргім келмей жатыр негізі. Енді қатты айтып жіберген жайым, бірақ шындық айтып, мана шақанып сияқтымын ғой кейде десең, шындықты айтып шырылдатамын деген. Жоқ, қандай енді ол шындықтың да шындығы болады. Бірақ енді эскорт деп эскорттарды айтып жатыр ғой. Эскорт деген сопровождающий, мақсат сондай ма? Сопровождение деген сөз ғой. Біреуді жаңағы сопровождать ету дегеннен шыққан сөз екен негізінде. Гид деген сияқты. Иә. Жақсы жаңағы не көрсету. Қызмет көрсету. Оны в основном шетелге шығатын, шетелде сопровождать ететін адамдар сөйтеді дегенде. Ал бірақ бізде қазір Кімсің эскорттың? Кімсің эскорттың? Эскорт емес, олар сондайлар деп айттық қой, жезөкшелер деп айттық қой. Нұрым неше қызбен жүрді дейді. Канизактар Қытайда. Орыстарда шілеу. Иә. Нұрым неше қызбен жүрдіңіз? Былай кездесіп не қылғаныңыз емес, жүргеніңіз айтады. Жүрген көп қызбен жүргем. Мен осыны да асынсыз айтып кетуіме болады. Негізі қыздарға құлақтарына алтын сырға көп қызбен жүрген жігітпен үйленіңіз, өйткені ол более опытный болады, более ухаживать ететін болады. Ал анау өмірінде қызбен жүрмеген жігітпен үйленсеңіз, ертең сізге үйленеді, сөйтеді сыртта тағы бір әдемі адамдарды көреді де, сізді көзіңізге шөп салуы мүмкін. Сондықтан көп қызбен жүрген жігіт барлығын біледі, түсінеді. Бұл да өзіңді ақтағаныңша барынша. Жоқ, ойландыратын нәрсе мынау, иә. Бұл да бір өзін бөлек былай алып қойсақ, қоуыштар сияқты айттым ау. Иә, менде анандай нәрсе есімнен таңғалған. Мысалға, әйеліне измена жасаған сайын дейді, сенің келіншегіңе құрметің артады деген сөз. Сенесің бе? Еспедің? Үйге кетіп жатқан кезде ойланасың ғой. Қайтып келе жатқан кезде сен ойланады екенсің да, нағып үйттім, мен деп ше, сөйтеді екенсің. Әр ұрысқан сайын. Ол да бар. Бала шағасы көп болады деген сияқты, көп ұрысамыз деген сияқты. Сондай болады екен. Ондайлардан Құдай сақтасын. Иә, соңғысы, Нұрым, сен жасаған топ 5 күнә дейді. Топ 5 күнә. Кәдімгі топқа бөлеміз оны. Ойнап айтамыз. Күнәң жасырсам, Құдай жасырады дейді, күнәңізді айтпаңызды. Құрметті көрермендер, Нұрыммен бірге осындай әдемі сұхбат болды. Нұрым жайлы түйіндемені алдық. Аты жөні Нұрым Досболов Есенұлы, туылған күні 1990 жылғы 13 желтоқсан. Тұрғылықты мекен жайы Созақ ауданы Құмкент елді мекен. Осылай білдік, ұлты қазақ, жанұялық жағдайы үйленген, азаматы Қазақстан Республикасы, білімі, мамандығы жоғары университет, қызмет еткен орындары өте көп, стажы да өте көп, барлығы мемлекеттік қызметке байланысты. Жетістіктерін естідіңіздер, 3 дүркін чемпионы және де Қазақстанның барлық облыстарының әкім клубтарын чемпионы. Ауданда айтыңыз. Ол бар еще. Бір тілді жетік біледі, қазақ тілі, жеке қабілеті, басқару қабілеті жақсы көтерем деген екен. Жауапкершілік өте жоғары, өмірлік мақсаты адам болып қалу, қоғамдық жұмыстарға араласпайды, әлеуметтік желілерден агент әлеуметтік желіден жақсы пайдаланған. Нұрым жайлы ақпарат сізге ұнап, көңіліңіздегі жұмысты ұсынғыңыз келіп жатса, астындағы номерге хабарласыңыз деп, жұмыс ұсынып кетсең. Беріп жатса, қасыңыздан табылады. Нұрым жайлы кішкене ақпаратты бердік деген ойдамыз. Тағы да қандай жұлдызды көргіңіз келеді, жаза кетіңіз, сол туралы ақпаратты да толық алып береміз. Бағдарламаларыңызға көп рахмет, шақырғандарыңызға. Наурыз айналайын деп жеткендер бар. Бауыржан Ибрагимовтер ұқсап сөйледі. Наукабай. Сондайларды айтайықшы. Мен той саласында енді мен де арасында жүрем, бірақ анандай сөйтсем, мен көп балалармен амандасам да, тамадалармен. Өзім 90 жылғы жігітпін негізі. 93-92 жылғы болар келеді. Нұрымжан, қалай жағдай, аман ба? Нұрымтай, аман ба? Бала шағаң өсіп жатыр ма? Аман болсыңдар ма? Баса бәрі, КБН қалай деп шегеді. Ерте қартаймаңдаршы, балалар, айналайын жандарым. Әр нәрсе өз уақытымен бірге болған дұрыс дейді Нұрым Досболов. Бұл резюме бағдарламасы. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Ойнаңдар, күліңдер.
уже бағанағы жерін алып